Қаңтардың бірінен бастап салық кодексіне жаңа ережелер енгізілді. Құжаттағы осы өзгерістерді түсіндіру мақсатында мемлекеттік кірістер басқармасында семинар кеңес болды. Елбасы биылдан бастап елімізде бірыңғай жиынтық төлем жүйесін жүзеге асыруды тапсырды. Жаңа заңнамаға сәйкес бұл аударымдар бейресми жұмыспен қамтылғандар үшін міндетті болып отыр. Жаңа жүйе аталған санаттағы азаматтарда салықтық төлемдерін жеңілдетілген тәртіппен тіркеуге жол ашады. Бұл төлемдер әр айдың 25-не дейін мемлекет бюджетіне аударылуы тиіс. Заңнамаға енгізілген тағы бір жаңашылдық салық төлемгерлерінің қызметін санаттайтын тәуекелдерді басқару жүйесі жүзеге аспақ. Бірінші қаңтарынан бастап салық кодексі бірнеше өзгерістер енгізілді. Оның ішінде 683 бапқа жеке кәсіпкерлердің және заңды тұлғалардың арнаулы салық режимдері бойынша жұмыс істейтін мөлшерлері өзгерді. Былтыр 2018 жылы мысалы патент бойынша 300 минимальный заработный плата один ең жоғарғы айналым сондай болса, биылдан бастап ол айналым басқа көрсеткішке өзгерді. Биылдан бастап 3528 МЗП болды. Оңайтылған декларация бойынша да өзгерді. Ол жеке кәсіпкерлер мен заңды тұлғалар бойынша. Мысалы, былтыр 2044 МЗП болса, биыл ол өзге мөлшеріме 24038 МРП болды. Ол дегеніміз ақша бойынша 57 миллионнан 60 миллионға дейін өсті. Енді қолма-қол ақшамен есеп айырысу жойылады. Төлем операциялары жаппай онлайн түрде жұмыс жасайды. Бақылау кассасы машиналарының барлық операцияларын онлайн бақылайтын смарт онлайн кассалық аппараты қолданысқа енгізілді. Оны кез келген мобильді құрылғыда тегін және Play Market-тен жүктеу арқылы Android платформасында пайдалануға болады. Мамандардың айтуынша аймақта 200 кәсіп иесі аталған қосымшамен жұмыс жасайды. Бұл бағдарлама Қазақстанда шыққан, Қазақстан программистері жасаған. Телефон арқылы кассовый чектерді баса бересіз. Барлығы электронды қаржы басқармасына түсіп тұрады. Бір секундтың ішінде интернет арқылы. Ерекшелігі бағасы жағынан өте тиімді, арзан. 15900 Қазақстан бойынша сатылады. Орнатылуы 2000 теңге. Жалпы 17900. Айына 990 теңге аванплатасы бар төлеп тұратын. Электронды кассовый аппаратты орнатушы бар, көбейіп жатыр. Қазір сәуір айынан бастап такси қызметтеріне орнатса да болады.